Басынан сыртынан қарай салайықшы, не істеп жатыр екен, иә, көрейікші. Ух ты, достар, ана қараңыздар, Маша ойнап отыр екен. Не істеп тастаған, жительмен ойнап жүр ма, датауы? Так, достар, Машаны бір сығалап өттік. Бәріңе сәлем, сендермен бірге мен Аю, қалайсыңдар, достар? Бүгінгі бөлімде дейтін мен пранк рубрикасын ары қарай жалғастыратын боламын, иә, достар. Видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Астта подписаться деген қызыл кнопка бар, соны бәріміз, достар, басып жіберейікші, астта тұрған. Сөйтіп, достар, көптеген подписчиктерге жете берейік. Сіздер үшін видеоны түсіріп жатырмын, сондықтан давайте, достар, бір кнопкамен басып жіберсеңіздер болды, достар. Ал сіздер үшін керемет видео, көңіл күй. Достар, бүгінгі бөлімде мен қандай пранкты өздеріңіз білесіздер, не пранк жасайтынымды қазір қараңыздар, достар. Так, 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 Маша дейтін көп қойып жүрмесін. Так, мынаның астын ашайық. Жаймен, жаймен, жаймен. Ойбай, а, міне, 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 міне. Так, хоп, ойбай, секіріп кетті. Мына жерде жауып жіберейік. Как раз келді ғой. Қазір мен сенің ауылыңдағы жительдердің бәрін өлтіріп шығамын, Хонри. Өйткені сенің подписчиктерің арнаға тіркелмейді екен, лайк баспайды екен, комментарийға өте керемет сөздерін жазбайды екен. Сондықтан мен сендердің жительдеріңді өлтіріп тастаймын. Достар, давайте тезірек арнаға тіркеліп, лайк басып, қасына шыққан қоңыраушаны басып, және де комментарийға өте керемет сөздеріңізді жазып кетіңіздер. Өйткені мына жақта Херобрин бүкіл жительдермен бірге бізді ұстап алған болатын. Егер сіздер комментарийға әдемі сөздеріңіз бен лайктарыңызды баспай, арнаға тіркелмесеңіздер, бұл Херобрин өлтіріп тастайын деп тұр, достар. Өтініш, тезірек, тезірек лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіздер, достар, тезірек. Иә, иә, әйтпесе мен оларды өлтіріп тастаймын, давай. И, достар, қараңыздар, қараңыздар, вот, достар. Бүгінгі бөлімде мен дейтін, мынаны кім біледі, мынаны кім біледі, достар. Яғни мен бүгінгі бөлімде қазақша айтқанда құмырсқа адам болып пранк жасайтын боламын. Иә, достар, құмырсқа адамды кім біледі, достар, комментарийға жазып кетеміз. Өте керемет, достар, супер способностьтар өте керемет. Кішірейіп үлкейе алады, тағы неше түрлі қызықты заттар істей алады. Қазір мен сіздерге бәрін шет-шетінен көрсетіп шығатын боламын, достар. Так, ал, достар, қараңыздар. Мынау бірінші, яғни, ой, достар, көріңіздер. Ё-моё, уже көрсетіп жатырмын ғой мен сіздерге. Так, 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 так. Үлкей қайттан, үлкей. Уф. Достар, ё, достар, көрдіңіздер ма? Вот, достар, мынаны қарасаңыздаршы, түрін қарасаңыздаршы, мама, айуан ғой түрі дейтін аны. Так, және де, достар, мынадай түрі бар, мынау бірінші скин ау деймін, ой, негізі ше, мен ойым, короче, мен ойласам, ойласам деппін ғой, менің ойымша, короче, ең бірінші скині маған сондай мынау, қараңыздар, қара, сары араласқан. И және де, достар, мына қараңыздар, мынандай костюмі бар екен. Вот, мына қараңыздар, кішірейіп қайтадан үлкейіп кетеміз, достар. Бұдан да үлкен түрі бар, достар. Қазір мен сыртқа шыққанда көрсем, а то дейтін мына жер тар. Ё-моё, так, давайте, достар. Мына түрі маған қатты ұнайды, достар. Мынау дейтін кек алушыларға қатысқан кездегі мынау несі, короче, түрі. Осы түрмен, достар, неше түрлі соғыстарға қатысты бұл дейтін. Иә, Марвелді кім көрді, кім көрмеді, комментарийға жазып кетейік. Так, және де мынандай скині бар екен, достар. Мынандай скині бар екен. Вот, ё-моё, кішірейгенін қараңыз. Ух ты, бір дауыс шығады, достар. Фот деп қайтадан үлкейе қоямыз. Қазір вообще прикол тығамыз Машаға. Прикол кішірейіп, үлкейіп, короче. И және де, достар, мынадай түрі бар екен. Мына түрі енді мынау бәрі бір-біріне ұқсас, бірақ сонда да бәрі костюмдері негізі әдемі бұның. Так, и сонда да енді, достар, мынадай да қызық түрі бар екен, қараңыздар. Түрін қараңыздаршы, прикол да. Аха. Мына түрімен де қазір прикол ұстайтын боламыз, достар. Видеоға лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыз, давайте, достар. Так, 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 так. Оп, деп мына жерді сындырып үлгерейік. Так, оп. Оп. Мына жерді жауып кетейін мен. Оп. Ё-моё. Оп. Эй, шықсай. Ой, мына жерден. Мынау, мынау дым істей алмайды ғой, мынау. Достар, короче, кішірейіп кетеміз, көрдіңіздер, достар. Мына қараңыздар, блоктан кішкентаймын ғой мен, датауы. Ойлаңыздаршы. Бір дауыс шығарады екен, достар, ойлаңыздаршы. Ух. Мынаны көрдіңіздер, вообще блоктан дейтін, блок менің қасымда дейтін, вообще үлкен ғой. Қараңыздаршы. Так, оп деп, нормально. Ең кішкентайға айналып алайықшы, иә, шынымен. Так, ең кішкентайға айналып аламыз да. Так. Ей, не болды маған? Ей, так. А. А, Е, мен достар, саған ойнамасаң. айттым ғой. Ойнайсың дедім ба, Үзілмей. ойнайсың. Ойнай. Ойнамасаң өлтіріп тастаймын, түсіндің ба? Ойна давай менімен бірге, әйтпесе жаның жаһаннамға кетіп қалады, түсіндің бе? Қарсы ешкім ойнамаймын деп қояды ғой. Так, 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 так. Так, так, нерден? Ей! Ей, житель, не болып жатыр саған? Ей, ойнасай дұрыстап, немене? Ей, саған айттым. Не болып кетті? Чё за? Ей, не болды, житель, немене құтырып кеттің? 31 орында тұрып ойнасаң, нормально болып. Қуады екенсің бар ғой. Не мынау? Шыбын жүр ма нерде? Ойбай, мә, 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 мә саған, мә, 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 мә. Шыбын жүр ма деймін ба, достар? Па, па, өлі сен. Ойбай, менің... Шыбындар да бір шымдар қаптап кетті достар, ғой. Бүйтіп прикол істейміз, машинаны давайте геймодтан алып тастайық. Машинаны геймодтан алып тастаймыз да. Ой, ой, ой. Прикол істейміз. Ой, немене бір бәле шағып жатыр ма мені? Жақта бір шыбын жүр ғой қазір. Бигеш бер. Мә, мә, мә саған, айуан, мә. Ойбай, мына шыбын немде міне? Достар, ей, мен қақырып кеттім. Жынды. Ей, достар, мен чё-то бір жаққа кіріп кеттім. Мен шыға алмай қалдым, достар. Қазір бүйтейікші. Ё-моё, мен қамап тастаған дейік мына Маша дейтін. Давайте, достар. Ё-моё, немене? Қалай мені шыбын өлтіріп тастадым, не деген позорно, ё-ма. Маша қалай шыбыннан өліп қалды, ана ешкім көрмеді, аю қайта көрмеді бар ғой, әйтпесе деген тағы бір. Ей, мынау не тағы? Ей, берге. Чё, жоқ кетті анау. Біреу жүрді ғой жаңа ғана. Мынау бағанағы шыбын емес. Өлдім, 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 өлдім. Ойбай, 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 көтім шағып алды, ойбай, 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 ойбай. Е, житель, не қарап тұрсың, өлтір ана шыбынды. Шыбындар да бір қаптап кетті осындай жаздың уақытында, ема. Ойбай, ей? Ей, сен кімсің тағы? Ей, ұрма, ұрма, ұрма. Мына шыбын артынан әлі келе жатыр. Қанша шыбын бар жерде, немене бәле? Өл. Ойбай, ойбай. Менің мына құмырсқаларым, достар, ойлаңыздаршы, құмырсқаларым менің Машаны өлтіріп тастап жатыр. Ей, құмырсқалар қаяқтан шығып жатқан құмырсқалар мынау? Так, мен өзім, ей, мен өзім түсінбеппін чё-то. Достар, мынаны қараңыздар. Ема, достар. Давайте мынаны, мен мынаның костюм, мына костюм дұрыс түсінбей жатырмын мен ше. Қайтадан қазір мына не өзімнің неме оралып, ана костюмді киейікші, ана костюм кішкене оңайырақ сияқты. Неор костюм ше, кішкене оңай болып көрінеді маған. Так, оп, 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 оп деп шығып кетеміз. Так, Маша прикол істейміз, қараңыздар, достар. Так, балтамды алдым. Е, житель, не қарап отырсың? Не? Ойбай! Ойбай! Нені? Қаштым! Бас. Мен кішіремей қалдым. Кішірейсей. А, болды, кішірейдім, достар. Е, қаға кетіп қалды анау жаңағы. Дәу гигант бәле. Ей, мен көзіме елестеп жатыр ау, осы бар ғой, мен чё-то көп ойнап қойдым ау деймін ойыншықтан. Е, қайсысың? Маша. Ей, мә. Е, сен кімсің? Е, тоқта, тоқта, тоқта. Тоқта деймін саған. Бері келе. Ойбай. Ей, бері кел деймін, үйіме кіріп кеттім, анау не болып кетті? Бұл түсіндірші, Маша, көмектес. А, міне, міне, шығардым. Е, сен кімсің? Бағанағы дәу сен емессің бе, тура? Ойбай, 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 ойбай. Кімсің е сен, е? Достар, Маша өлтіріп тастадым, достар. Ё-моё, ұятын-ай. Маған көмектесіп еді, Маша. Давайте қазір онымен танысайықшы. Так, хоп, хоп деп қайтадан келіп алайықшы. Қиын екен басқару, достар, мына құмырсқа адамды басқару өте қиын. Маша қайда? Маша, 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 о, Маша келді, достар. Қазір. Маша ханым. Ой, ойбай, ойбай, не болып кетті? А, сәлеметсіз бе, сен бағанағы дәу бәле емессің бе? Қалай дәу болып кеттің сен? Мен бұндай нәрсені бірінші рет көріп тұрмын, ема. Мә, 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 мә. Ой, сен бірінші рет көріп тұрсың ба, не? Иә. Кімсің сен? Давай, бірінші айт. рет көресің? Е, бағанағы Ондай шыбын нәрсе- сенсің ба? Ақымақ. Иә, менмін ғой. Неменеге мені өлтіріп тастайсың шыбындарыңмен бірге? Қайып қалдың? Шыбын төбедемін ғой, ханым. Йо! Мә. Короче, Маша ханым, сізге көп-көп рахмет. Менің өмірімді сіз құтқарып қалдыңыз. Сол үшін мен сізге үлкен сыйақы дайындап қойған болатынмын. Көп-көп рахмет. Иә, оқасы жоқ, оқасы жоқ, мен сізді құтқарып қалдым. Иә, иә. Күшті заттарыңызды беріңіз енді. Құмырсқа адам болады. Құмырсқа адам? Болғанда. Сен анау Марвелдегі анау шіркей емессің ба, көті боқ? Қалай шіркей? Не айтып жатсың сен? Сондайсың ғой, шынымен қарсы. Кішкентай, мен қазір аяғыммен мышып кетемін сені, ойбай, ойбай, ойбай. Қалай мышасың мені? А, жоқ, ойнап айттым, ойнап айттым. Ойбай. Болды, болды, болды. Ка, мен мыжатын болсаң, жительді де мыжасың, жительді мышсаң, сен сотқа кетесің, түсіндің ба? Міне жабысып алдым жительге. Ой, сотқа кетемін ба не? Е, не істей аласың ал? Қазір мен саған көрсетемін, не істейтінімді. Ойбай. Не болды енді? Не керек саған? Не үшін келдің бұл жаққа? Не шаруаң бар мен маған? Не? Мама! Тиіспе, тиіспе, тиіспе. Болды, болды, қоям, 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 болды, сен мықты екенсің, е ма? Мен базар жоқ, кішкентай болсам да мен дейтін, менің ақылым өте көп, мен дейтін сабақты 5-пен оқығам. Ойбай, не дейді мынау, 5-пен оқығансың ба? Көрініп тұр 5-пен оқыған. Не, не енді? Маша ханым, мен сізбен қазір қоштаспаймын, мен қазір келемін. Достар, мына түрімді көрген кезде. Өй, шаршап кеттім ғой, мынау қайсысы тағы? Ей, сен бағана құмырсқасың ба? Немене костюміңді осып бермей істеп келдің? Қайттан оралам, қайттан оралам деп. Ойбай, ана костюм просто мен не болып кетті? Ойбай. Ей. Так, қазір күте тұрыңыз. Хоп. Не болып кеттің? Сен не істеп жүрсің біздің ауылда? Не істеп жүрсің вообще? Мен дым түсінбей жатырмын. Құмырсқа адам Марвелді сен жұмысыңды істемесең бе, барып адамдарды құтқармайсың ба? Не үшін менің ауылымда келіп алып мыжып адамдарды езіп не? Мен не үшін өзімнің немді міндетімді орындауым керек? Мен сізді құтқарып жатқан жоқпын онсыз да. Мә онда саған, мә, құры жердің астына. Бас киім жабылмай қалмасын менің. Мә саған. Ей, ханым. Ойбай, болды, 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 болды. Не прикол ұстап тұрсыз мені? Айтып беремін сен, давай. Боқ. Ақымақ. Боқ дедіңіз ба мені? Иә. Боқсың сен, боқ, боқсың сен. Тышқан. Точно? Точно. Қаштым сен қазір, бірдеңе істейін деп отырсың сен маған. Шағым. Болды, болды. Бір ақ күн қалды. Хе-хе-хе, достар. Машаң өткел, мына қарашы, о-май, неме не бәле істеп тастаған. Заттарын бәрін лақтырып тастайық, достар. Давайте, оп, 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 оп деп лақтырып тастаймын жаттарын. Мына келе жатқанын қараңыздар, достар. Давайте мен үлкейіп кетейінші. Ух, ё-моё, қайда кетті ана ақымақ құмырсқа адам дей ма? Құмырсқа адам ба, қайда кетіп қалды жаңғы? Короче, Маша. Ойбай, Маша, өлтіріп тастаппын ғой Машаны. Давайте, үлкен болып Ема, достар, мына қараңыздаршы, үйде екен ғой мынау үйдің. Ема, Маша, Маша. Сен серьезно мені өлтіріп жатсың ба? Серьезно өлтіріп жатсың ба? Қазір мен саған, мен саған көрсетемін қазір, мен саған бар емес па? Сен әлі жауап бересің бұл ісің үшін, жауап бересің. Мені қанша рет, 3 рет өлтірдің ба, 4 рет өлтірдің ба? 4 жыл, 5 жыл, 4, 3 жыл, 4 жыл. Так, 4 жылға 3 жылды қоссам 2 жыл болады. 2 жыл, 2 жыл жауап бересің сен түрмеде. Ой, түрмеде емес, мен қинаймын сені 2 жыл бойы. Қойшы, түрмеде қинаймын ба немен, а? Қинаймын сені. Мен саған өйстіп қойнаймын мен сені. Мә, ойбай, тәуіп кетті ғой мынау. Қаштым одан да, құрсын. Маша, мына қарасай. Не? Мына қара. Сен кімге ұқсаймын? Аюдың басын тағып алғансың сен, А? Аюдың басын. Аюдың басын қалай тауып аламын мен? Жынды. Сен ақымақ, тупой. Аю, сен ба анау? Көрсетші, шешші киіміңді. Иә, мен. Ақымақ, жынды. Немене, Болды, болды, ей, ұрма. Неге ұра бересің мені? Сен мені қанша рет өлтірдің? Нервыма тиіп жатсың сен бар ғой. Қазір. Дым істемеймін бірақ, ә? Көрсетемін мен саған. Айбай, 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 айбай. Мә, Маша. Ойнап айтамын, Маша, болды, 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 болды. Пранк қой бұл, короче, Маша. Ренжіме, иә ма? Пранкмен бірге Подписчиктерге қосып. сәлем де. Сәлем. Подписчиктер. Ой. Короче, достар, осындай видео болды. Ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Өте қызықты болды деп ойлаймын енді. Білмеймін, барынша осылай түсірдік. Қызық болса, ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар, достар. Келесі бөлімде қандай пранк жасайын, комментарийға жазып кетуді ұмытпаймыз. Ал, достар, сау болыңыздар.